Ассалаумағалейкум баршаға. Бүгін Ақжайық шипажайындамыз, көптен күткен. Міне, кішігірім. Кішігірім деп те айтуға болмайды бұны. Орташа Сарыағаштағы әдемі парктардың бірі осы Ақжайық шипажайындағы. Өте керемет. Так, жөндеу жұмыстары жүргізілген Ақжайыққа. Мұнда әдемі брусчатка, осындай обшивка и керемет осындай лифт қосылды. Жалпы аумағы өте үлкен, өзіне жараса үлкен саябағы бар. Жаздық және қыстық бассейндермен бірге. Қазір жаздық бассейні осы курорт Сарыағаштағы үлкен бассейндердің бірі. Қазір оған шолу жасаймыз міндетті түрде. И стористерді жіберіп алмаңыздар.